Hi guys, my name is Diana and I'm your English tutor at Aiplus. And today we are going to learn how is it like to study at American school. Барлықтарыңызға сәлем, менің есімім Диана және мен сіздердің Aiplus республикалық білім беру орталығындағы ағылшын тілі пәнін беретін тренерлеріңіз боламын. Және бүгін біз американдық мектептерде оқу қалай екенін толығырақ білетін боламыз. Всем привет, ребята! Меня зовут Диана, и я ваш тренер английского языка Республиканского образовательного центра Aiplus. И сегодня мы узнаем, каково это учиться в американских школах. Let's start the lesson from our previous quiz. The question number 1. Are you brave enough to jump with a parachute? The right option is B. Бірінші сұрақ. Сен парашютпен секіру үшін жеткілікті түрде батылсың ба? Дұрыс нұсқа B болады. Первый вопрос. Достаточно ли ты смел, чтобы прыгнуть с парашюта? Правильный вариант здесь будет B. Number 2. There are too many people in this restaurant. We will never find a seat. The right option is C. Екінші сұрақ. Ресторанда тым көп адам. Біз мұнда ешқашан орын таппаймыз. Дұрыс нұсқа C болады, себебі people саналады, осыған байланысты too many. Второй вопрос. В ресторане слишком много людей, мы никогда здесь не найдем места. Правильный вариант будет C, потому что people – люди исчисляемые, поэтому мы пишем too many. Number 3. Go for a walk, but don't go too far. There are wild animals around. The right option is B. Үшінші сұрақ. Серуендеп кел, бірақ тым алыс барма. Айналада жабайы жануарлар бар. Дұрыс нұсқа B болады. Третий вопрос. Прогуляйся, но не ходи далеко. Вокруг есть дикие животные. Правильный вариант здесь будет B. The question number 4. We couldn't find enough cakes for everybody, so we bought some sandwiches. The right option is C. Төртінші сұрақ. Біз бәріне жеткілікті тәтті бәліш таппадық. Содан кейін біз сэндвичтер алдық. Дұрыс нұсқа C болады. Четвертый вопрос. Мы не смогли найти достаточно пирогов на всех и купили несколько сэндвичей. Правильный вариант здесь будет C. The question number 5. She eats too much chocolate. The right option is D. Бесінші сұрақ. Ол тым көп шоколад жейді. Дұрыс нұсқа D болады. Пятый вопрос. Она ест слишком много шоколада. Правильный вариант здесь будет D. The question number 6. The door was too narrow to push the piano through, so they had to use the window. The right option is C. Алтыншы сұрақ. Есік пианиноны кіргізу үшін тым тар болғандықтан, оларға терезені пайдалануға тура келді. Дұрыс нұсқа C болады. Так как дверь была слишком узкой для пианино, им пришлось использовать окно. Правильный вариант будет C. Number 7. There wasn't enough water due to the hot summer, and they had to bring some with tanks. The right option is A. Жетінші сұрақ. Ыстық жазға байланысты мұнда жеткілікті су болған жоқ. Сондықтан цистерналар алып келу керек болды. Дұрыс нұсқа A болады. Седьмой вопрос. Воды было недостаточно из-за жаркого лета, и пришлось привезти цистерны. Правильный вариант будет A. The question number 8. I never ran fast enough to join the track team. The right option is A. Сегізінші сұрақ. Мен жеңіл атлетика командасына қосылу үшін жеткілікті жылдам жүгіре алмадым. Дұрыс нұсқа A болады. Восьмой вопрос. Я никогда не бегал достаточно быстро, чтобы стать членом команды легкоатлетов. Правильный вариант будет A. The question number 9. I'd like to buy those shoes, but they are too expensive. The right option is B. Тоғызыншы сұрақ. Мен бұл аяқ киімді сатып алар едім, бірақ ол тым қымбат. Дұрыс нұсқа B болады. Девятый вопрос. Я бы хотела купить эту обувь, но она слишком дорогая. Правильный вариант будет B. The question number 10. I can't do this exercise because it's too difficult. The right option is A. Оныншы сұрақ. Мен мына жаттығуды орындай алмаймын, себебі ол тым қиын. Дұрыс нұсқа A болады. Десятый вопрос. Я не могу сделать это упражнение, потому что оно слишком трудное. Правильный вариант будет A. Okay. Before doing the exercise, let's write down some new words. Boarding school, мектеп-интернат, школа-интернат. A gap year, бір жылдық үзіліс, перерыв на год. Comprehensive school, жалпы білім беретін мектеп. Общеобразовательная школа. Blackboard, мектеп тақтасы, школьная доска. Public school, мемлекеттік мектеп, государственная школа. Cheat, алдау, обманывать или жульничать. Headmaster, мектеп директоры, директор школы. Timetable, кесте, расписание. Primary school, бастауыш мектеп, начальная школа. Term, 90, четверть. Окей.
In exercise 1.1, you have to complete the sentences with the words from the list. I will give you 5 minutes for it. Put the video on pause. Ал енді балалар, бірде-бір жаттығуында сіздер жоғарыда берілген сөздерді қолдана отырып, сөйлемдерді аяқтап шығу керексіздер. Оны орындауға 5 минут уақыт беремін. Видеоны пауза қойыңыздар. Итак, ребята, упражнение 1.1. Заполните предложение, используя вышеперечисленные слова. На данное задание я вам дам 5 минут. Поставьте видео на паузу. Number 1. Some students stay at the boarding school the whole week and only come home at the weekend. Кейбір оқушылар мектеп-интернатта апта бойы қалады да, үйге тек демалыс күндері оралады. Некоторые ученики остаются в школе-интернате всю неделю и возвращаются домой только в выходные. Number 2. At the end of school, you might want to take a gap year before you go to university. Оқу жылының соңында сіз университетке барар алдында бір жыл үзіліс жасағыңыз келуі мүмкін. В конце учебного года вы, возможно, захотите взять перерыв на год перед поступлением в университет. Number 3. In Great Britain, most of the students attend a comprehensive school, a school for all pupils of the same age. Ұлыбританияда оқушылардың көпшілігі жалпы білім беретін мектепке, бір жастағы барлық оқушыларға арналған мектепке барады. В Великобритании большинство учащихся посещает общеобразовательную школу, школу для всех учеников одного возраста. Number 4. The teacher wrote something on the blackboard, but we couldn't read it. Мұғалім тақтаға бір нәрсе жазды, бірақ біз оны оқи алмадық. Учитель что-то написал на доске, но мы не смогли это прочесть. Number 5. In England, public schools are actually private. Англияда мемлекеттік мектептер іс жүзінде жекеменшік мектептер болып табылады. В Англии государственные школы фактически являются частными. Number 6. You are not allowed to cheat at your final exams. Саған бітіру емтиханында алдауға рұқсат етілмейді. Тебе не разрешается жульничать на выпускных экзаменах. Number 7. The headmaster wants to speak to you because you have broken the school rules. Директор сенімен сөйлескісі келеді, өйткені сен мектеп ережелерін бұздың. Директор хочет поговорить с тобой, потому что ты нарушил школьные правила. Number 8. A timetable is a list of the subjects you have every day. Кесте – бұл күн сайын болатын сабақтардың тізімі. Расписание – это список предметов, которые у тебя есть каждый день. Number 9. Children attend a primary school from 5 to 11. Балалар бастауыш мектепке 5 жастан 11 жасқа дейін барады. Дети посещают начальную школу с 5 до 11 лет. Number 10. The summer term lasts from the beginning of March to the end of June. Жазғы тоқсан наурыз айының басынан маусым айының соңына дейін созылады. Летняя четверть длится с начала марта до конца июня. In exercise 1.2, you have to match each word with its meaning. I will give you 3 minutes for it. Put the video on pause. Бірде-екі жаттығуында сіздер әр сөзді өздерінің мағыналарымен сәйкестендіру керексіздер. Оны орындауға 3 минут уақыт беремін. Видеоны паузаға қойыңыздар. Упражнение 1.2. Вы должны совместить каждое слово с их значениями. На данное задание я вам дам 3 минуты. Поставьте видео на паузу. A. Great. Баға, оценка. It's a mark usually from 1 to 10 that represents the quality of your work. Баға дегеніміз ол әдетте сенің жұмысыңның сапасын білдіретін 1-ден 10 аралығындағы баға. Grade – это оценка, обычно от 1 до 10, которая представляет качество твоей работы. B. Term is a period of 3 or 4 months. 90 дегеніміз ол 3 немесе 4 ай мерзім. Четверть – это срок 3 или 4 месяцев. C. Assessment is a teacher's evaluation of his or her students. Assessment дегеніміз ол мұғалімнің өз оқушыларын бағалау кезеңі. Ол бағалау деп аталады. Assessment – это процесс оценки преподавателем своих учеников. Данное слово также переводится как оценивание. D. Assignment is a task or piece of work. Assignment – бұл тапсырма, немесе жұмыстың бір бөлігі. Assignment – это задание или часть работы. So, before the next task, let's write down some translations of new words. Education – білім, образование. Compulsory – міндетті, обязательный. Involve – қамту, вовлекать. Divide – бөлу, делить. Quarter – ширек, четверть. Respectively – тиісінше, немесе бір нәрсеге сәйкес. Соответственно. Length – ұзындық, длина. Vary – ажыратылу, различаться. State – штат. Consist of – құрамында болу, состоять из. Basic – негізгі, основной. Notion – түсінік, понятие. Elementary education – бастауыш білім, начальное образование.
Secondary education – орта білім, среднее образование. Preschool education – мектепке дейінгі білім, дошкольное образование. Get acquainted – танысу, знакомиться. Nursery school – балабақша, детский сад. Aim – мақсат, цель. Acquire – алу, приобретать. Experience – тәжірибе, опыт. Association – тілдесу, общение. Skill – икем, навык. Development – даму, развитие. Curriculum – оқу бағдарламасы, учебная программа. Specific – нақты, конкретный. Opportunity – мүмкіндік, возможность. Elective subject – таңдау сабағы, предмет по выбору. Necessary – қажетті, необходимый. Select – таңдау, выбирать. Connect – байланысу, связывать. Freshman – 9-шы сынып балаларын Америкада freshman деп атайды. Девятиклассников американцы называют freshman. 10-шы сынып оқушыларын sophomore деп атайды. 10-классников они называют sophomore. 11-шы сынып оқушыларын junior деп атайды. 11-классников они называют junior. 12-шы сынып оқушыларын senior деп атайды. 12-классников они называют senior. Graduate – оқу орнын бітіру, окончить учебное заведение. Majority – көпшілік, большинство. Establishment – мекеме, заведение либо учреждение. Be engaged in – бір нәрсеге қатысу, принимать участие. So, in exercise number 2, you have to read the text. I will give you 10 minutes for it. Put the video on pause. In this text, we will read about the American school system and how it differs from the systems of other countries. We also learn more about public schools, elementary and secondary schools, and we get to know that every state has its own public school system. Бұл мәтінде біз американдық мектеп жүйесі туралы және оның басқа елдердің жүйелерінен қалай ерекшеленетінін оқитын боламыз. Сондай-ақ біз мемлекеттік мектептер, бастауыш және орта мектептер туралы көбірек білетін боламыз. В этом тексте мы прочитаем об американской школьной системе и о том, чем она отличается от систем других стран. Мы также узнаем больше о государственных школах, начальных и средних школах, и о том, что в каждом штате есть своя система государственных школ. In the next task, write down true or false in the following sentences. I will give you 5 minutes for it. Put the video on pause. Number 1. A school year starts at the end of August or at the beginning of September in America. It is true. Америкада оқу жылы тамыз айының соңында немесе қыркүйек айының басында басталады. Бұл дұрыс. В Америке учебный год начинается в конце августа или в начале сентября. Это верно. Number 2. The American system has only 3 basic components. It is true. They are elementary, secondary and higher education. Американдық жүйеде тек 3 негізгі компоненттер бар. Ол дұрыс. Оларға бастауыш, орта және жоғарғы білім жатады. Американская система имеет только 3 основных компонента. Это верно. К ним относятся начальная школа, средняя школа и старшая школа. Number 3. The electives are not connected with future work or further education. It is false. They are connected with future work or further education. Таңдау сабақтары болашақ жұмысқа немесе одан кейінгі білім алуға байланысты емес. Дұрыс емес. Олар тікелей байланысты. Факультативы, либо выборочные предметы, не связаны с будущей работой или дальнейшим образованием. Неверно, наоборот, они связаны. Number 4. Children study at school for 12 years. True. Балалар мектепте 12 жыл оқиды. Дұрыс. Дети учатся в школе 12 лет. Верно. Number 5. The education is mostly concentrated on the basic skills in the secondary school. It is false. The education is mostly concentrated on the basic skills in the elementary school. Орта мектептегі білім негізгі дағдыларға бағытталған. Дұрыс емес, бастауыш мектептегі білім негізгі дағдыларға бағытталған. Оларға жазып үйрену, оқып үйрену, есептеп үйрену жатады. Образование в основном сосредоточено на базовых навыках в средней школе. Неверно. Обучение в основном сосредоточено на базовых навыках в начальной школе. К ним относятся умение считать, правописание, чтение. Number 6. A guidance counselor is a person who helps the students to choose elective subjects at school. It is true. Мектеп кеңесшісі бұл оқушыларға мектепте таңдау пәндерін таңдауға көмектесетін адам. Дұрыс. Профориентатор – это человек, который помогает учащимся выбирать предметы по выбору в школе. Это верно. The lesson is over. I hope you've learned a lot more about American school system. Don't forget to learn new words, eat well and sleep well. I'll see you next lesson. Bye-bye.